Сәлем достар, сіздермен бірге кино айтуша, мен бүгін сіздерге 2015 жылы шыққан триллер ужас жанрындағы приглашение фильмінің қысқаша сюжетін айтып беретін боламын. Бейне басталмас бұрын каналға жазылып, лайк басып кетіңізші, бұл сіздер үшін бірнеше секундтық әс, ал біз үшін үлкен қолдау, ендеше кеттік. Уилл мен Кира көлікпен Уиллдың бұрынғы жұбайы Иденнің үйіне бара жатыр. Сөйтсе Иден өзінің жаңа күйеуі Дэвидпен бірге кішігірім отырыс ұйымдастырмақшы екен. Олар бұл шақырылуға өз таңғалыстарын білдіріп жатыр, бұл екеуі бірге болады деп ойламаппын деп. Осылай екеуі сөйлесіп келе жатқанда байқаусызда бір жануарды соғып кетеді. Жануардың қатты қансырап жатқанын, бірақ әлі тірі екенін көреді. Қолына құрал алған еркек оны өз қолымен өлтіріп тастайды. Осылай олар діттеген жерлеріне жетеді. Бұрын Уилл Иденмен бірге ортақ балдары қайтыс болғанша осы үйде тұрыпты. Балаларының қайтыс болуы ажырасып кеткендеріне себеп болған екен. Үйге кірген еркек өзінің баласының ойын ойнап жатқанын көз алдына елестете бастайды. Қонақ бөлмеге кірген олар шақырылған біраз адамның осында екенін көреді. Мұнда Уиллдың достары да бар екен. Әйелі келе алмай қалған Бен, Том және оның жігіті Мигель. Ал Клер Жинаның жігіті кешігіп жатыр екен. Осы кезде үйдің иелері де келеді, Иден келіп Кираны құшақтайды, ал ар жақтан Дэвид келген қонақтарға өз сәлемін беруде. Сосын қонақтарға өзінің тостын арнайды. Ал Уилл болса дәлден жартылай жалаңаш әйелді көреді. Тостан кейін әлгі әйел де қонақтардың қасына келеді. Дэвид оны қалғандарына таныстырады, есімі Седи екен. Бұл қызды олар Мексикада жүргенде кездестіріп қалыпты, содан бері бірге өмір сүріп жатыр екен. Уилл үйді тағы бір рет көруге кетеді, әйелі болса жолда соғып кеткен жануарларын айтып беруде. Уиллдың артынан барған Иден оны асханадан тауып алады. Маған сусындарды апаруға көмектесе аласың ба деп өтініш жасайды. Сосын бұрынғы күйеуінің өзінің Мексикадағы өмірін баяндауда. Өзін бұрын соңды бұлай бақытты болмаған айтып бұрынғы күйеуін қызғандыруда. Осы кезде Бен келіп араларына түседі. Иден оған мен өз сезімдерімді жеңіп шықтым, соны Уиллға да қалаймын деп айтады. Бен болса оның бұл әңгімесіне күледі. Бұған қатты ашуланған Иден оның бетінен ұрып жібереді. Уилл бұрынғы әйелінің бұл ісіне қатты таңғалып қалды. Иден кеткесін екеуі оның бір түрлі мінезін талқылауда. Қайтадан пайда болған Иден өз қылығы үшін Беннің алдында кешірім сұрайды. Ал Дэвид болса Приют есімді еркекті кездестіреді. Араларындағы Седи бұл еркекті көргеніне қатты қуанышты секілді. Сөйтсе бұл Седидің жігіті екен. Жейна жігіті әлі келмегендіктен оған хабарласуға тырысуда. Алайда үйде байланыс жоқ. Дэвид болса басты есікті бекітіп қойды. Бұған күдіктенген қалғандары не үшін деп олардан сұрайды. Иден мен Дэвид соңғы кездері көбейіп кеткен үй ұрыларынан қатты қорқатынын айтып, есікті жабық ұстайтындарын айтады. Бірақ Уиллдың өтініші бойынша кілтті құлыптың аузына қалдырып кетеді. Иден Уиллдан отындардың қай жерде тұратынын білетіндіктен алып келе аласың ба деген өтініш жасайды. Сыртқа шыққан Уиллға баласының өлімі есіне түсіп кетеді. Сөйтсе баласы артқа аулада бейсбол ойнап жүріп мерт болған екен. Сосын Уилл Иденнің бөлмеде бірдеңе тығып жатқанын көреді. Бұл не екен деген Уилл оны тексеруге барады. Ол жерден ішінде дәрісі бар құты тауып алады. Қызығы дәрінің сыртында этикеті жоқ. Біреуін алып кетіп қалады. Седе қалғандарына Иден, Дэвид, Приют және өзінің Мексикадағы қандай да бір рухани топтың мүшесі екендерімен бөліседі. Жейна, сендерді көлке сеніп қатырасыңдар деп әзілдеп жатқанда Дэвид өзінің ноутбугін қосады. Ритуалды көрсету үшін. Бейненің ішінен керуетте жатқан әйелді көреміз. Қасында отырған адамдарға өзінің күйеуімен және әкесімен кездесетінін айтып, өзін сүйікті сезінетінін айтуда. Ал қалғандары болса оның рухын сезе аламыз деп бөлісуде. Соңында әйел қайтыс болады. Дэвид басқаларына қарауда олардың реакциясын көру үшін, олардың таңғалып әрі түсініксіз жағдайда отырғанын көреді. Уилл болса бейне бұндай отырыстарда көрсетуге арналмағанын айтады. Дэвид оларға бейненің негізгі мағынасы басқада екенін айтып түсіндіруге тырысуда. Сонымен қатар осы арқылы өзінің қайғылары мен есірткі тәуелділіктен құтылғанын айтады. Еденде күйеуінің сөзін қолпаштап, осы арқылы менде баламның өлімінің қайғысынан құтылдым дейді. Бұны естіп ашуланған Уилл Иденді кінәлай бастайды. Сен біздің баламыздың өміріңнен өшіріп тастап, енді оны есіңе қайта алғың келмейді деп. Уиллды сабырландыруға тырысқан Мигос оны басқа бөлмеге алып кетеді. Уилл болса оған тауып алған таблеткасын көрсетуде. Мигос бұл жай ғана қарапайым таблетка болуы керек деп, кейін екеуі қайтадан қалған адамдарға қосылады. Дэвид келген қонақтардан орын алған жағдай үшін кешірім сұрап, көңіл көтеру үшін ойын ойнайық деген ұсыныс айтады. Олардың бұл ойында Мексикада ойнайды екен. Ойын мен қалаймын деп аталады. Ойын шарты бойынша олар кезекпен кезек не қалайтындарын айтып шығулары керек. Ойынның негізгі мақсаты шынайылық. Осылай бірінші болып Седи шығады. Өзінің келген қонақтарды жолыққандарына бір ғана сағат болса да жақсы көретінін айтып Жинаны сүйіп алады. Бұл ісіне Жина қатты таңғалса да Дэвидтің есірткі тәуелділік туралы айтқаны есіне түсіріп, әзіл ретінде егер сақтап қойған есірткің болса маған берші деп сұрайды. Ешқандай сұрақтарсыз Дэвид оған сұрағанын тапсырады. Орнынан тұрған Приют өзінің әйелі туралы айтқысы келетінін айтады. Ол кездейсоқ өзінің әйелін өлтіріп қойғанын, осы үшін отырып шыққанын да айтып береді.
Бұны естіген қонақтардың көбе шаштары тік тұрады. Қонақтардың өздерін ыңғайсыз сезініп жатқанын түсінген Иден ойынды жалғастырайық деп шешеді. Сосын қазір өзінің Бенді сүйгісі келетін айтады. Орнынан тұрған Бен ерінен бір сүйіп қайта отырайын деп жатқан кезде ұстап алған Иден оны ұзағынан сүйеді. Ес алаңдармен отырмын ба деген Клэр өзінің кеткісі келетінін айтады. Дэвид оны қалсаңшы деп көндіруге тырысуда. Араларына Уилл түсіп кетуіне кедергі келтірме дейді. Кетіп бара жатқан Клэрдің артына Приют те бара жатыр. Жолда жауып қалған көлігін қозғалту мақсатында. Уилл осының бәрін бақылап тұр. Кенеттен Дэвид пайда болып жеке сөйлескісі келетінін айтады. Сосын барлығы жоғарға көтеріледі. Кешкі ас ішу үшін үстел барысында Уилл өте сезімдал болып өзінің қайтыс болған баласы жайында ойлауда. Отыра алмаған Уилл әжетханаға бара жатыр. Ол жерден Седидің қалай айнаның алдында жынды құсап тұрғанын көреді. Қызда Уиллдің көріп тұрғанын байқап қалады. Уилл бассейнге қарай барады. Қасына Седи келіп екеуі әңгімелесуде. Кенеттен Седи еркекке менімен жақындашы деп ұсыныс жасайды. Уиллдің қарсылығына қарамастан Седи оны көндіруге тырысып жатыр. Осыдан кейін балконда тұрған Уиллдің қасына Том келеді. Уилл оған өзін біртүрлі сезініп жатқанымен бөлісуде. Том болса бұның әдеттегі сезімдер екенін, бұл сезімдердің бәрі бір шығатынын айтуда. Өзінің қолдауын көрсетіп оны құшақтап кетіп қалады. Дәл осы сәтте Уилл Чойдан дауыстық қаталады. Онда жігіт Иденнің есігінің алдында тұрғаны. Бірақ Иден сұраған затты ұмытып кеткенін айтуда. Иден әлгі таблетканы сұраған секілді Уилл болса бұл жерде бір гаптың бар екенін, Шойдың осы жерде алдын болғанын сезе бастайды. Шойға Иден мен Дэвид бірден естеген болар деп күдік ұстауда. Үстел басына орылған Уилл Иден мен Дэвидтен Шойға қатысты бірнеше сұрақтар қояды. Оларға Шойдың жіберген дауысы қатымен осында оның болғаны туралы айтып кінәлауда. Иден ол мұнда болмаған деп ақталып жатырған кезде ашуланған Уилл үстелді ұрып оларға сендер сектан топсыңдар деп айғайлап береді. Приют пен Седиді жынды деп кінәлауда жұбайы оны сабырға шақырып әлек үйге кетейік деп. Бірақ олар шындықты айтпайынша кетуден бас тартады. Осы кезде есіктің қоңырауы шырылдайды. Бұл Шой екен Уилге алдын тек үйдің алдында болғанын ғана айтады. Алайда жұмысы шақырып жатқандықтан кетуге тура келетінін айтады. Ал Уилл болса ақыры сабырға келіп жылап жатыр. Барлығынан кешірім сұрап әжетханаға қарай барады. Қолын жуып жатқанда қайтадан өлі баласын елестете бастайды. Бөлмеге кірген Уилл өткен шағын елестетуде. Қалай баласының ойыншықтары шашылып жатқанын, қалай таймен бірге төсекте жатқанын. Осы кезде Дэвидтің қалай сыртқа аулада қызыл шамды жағып жатқанын көреді. Үй тексеруге кіріскен Уилл Дэвидтің ноутбугін тауып алады. Онда бейнеде қалай бір еркектің біздің бүгін дініміз қайта жанданатын болады деп жатқанын көреді. Еркектің нені айтқысы келіп жатқанын түсінбегенімен өздерінің қазір бұл үйде қауіпсіздікте емес екенін түсінеді. Үстел басына қайта отырады. Барлығы соңғы бокал виноларын ішуде. Дэвид тост айтып жатыр, ал жина болса ұрттап та үлгерді. Кенеттен Уилл өзінің бокалын лақтырып үстелдің астан кестеңін шығара бастайды. Осылай барлығына әлгі бокалдағы виноны ішуіне кедергі жасайды. Седи, сен бәрін құрттың деп оған шаба жөнеледі. Уилл оны итеріп жібереді, ал ол жиһазға соғылып есінен танып қалады. Барлығы Седиге көмектесуге тырысып жатқанда үстел басында отырған жинаның аузынан көпіршік шыға бастайды. Араларында жина ғана олар ұсынған виноны ішкен болатын. Уилл ойлағандай вино ол екен, Бен болса жедел жәрдемге қоңырау шалуға тырысуда. Алайда үйде байланысы жоқ. Ең қорқыныштысы бүкіл есіктер жабық. Кенеттен Дэвид пистолетпен шығып Мигельге оқ атады. О, менің жігітім деген Том Дэвидке шабуылдайды. Алайда оған көмекке Седи келеді. Кира мен Уилл ашық есіктерді іздеп төменге қарай жүгіріп бара жатыр. Бен топтан алшақтап кетеді. Енді Седи маньяк құсап Уиллдың мойнын тістеуде. Оны итеріп жіберіп Кирамен бірге есікті жауып алады. Ол жерден қалай Приют пен Дэвидтің Бенді өлтіріп жатқанын көреді. Олардың шығатын мүмкіндігі жоқ. Осы кезде Уиллдің есіне сыртқа шығуға мүмкіндік беретін жоғарыдағы есік түседі. Ақыры білдіртпей кетіп бара жатыр. Иденнің Дэвидке жылап барлығы бұлай болмау керек еді деп жатқанын көреді. Түсе Приют, Седи, Дэвид және Иден адамдарды құрбандыққа шалатын сектаның мүшесі екен. Соңғы бокал вино арқылы барлығын о дүниеге аттандырғысы келген. Әлгі өз айтқан жеріне келген Уилл есіктің жоқ екенін көреді. Олар есікті алып тастаған секілді. Кенеттен оларға Приют шабуылдайды. Уиллды тұншықтырып өлтіремін дегенше Кира оның басын бөтелкемен ұрып үлгереді. Соңына дейін деген Кира оны бірнеше рет ұрып ақыры о дүниелік қылады. Келе жатқан олар Иденнің оларға қалай пистолет тақап тұрғанын көреді. Ойланбастан өзінің бұрынғы күйеуінің иығына оқ атады. Бірақ бұл ісіне өкініп оқты енді өзінің ішіне қарай атады. Дэвид болса Иденді шақырып баспалдақпен қолындағы пышағымен көтеріліп келе жатыр. Жоғарыға шығамын дегенше оған Том шабуылдайды. Гейлерге тискенді көрсетемін деген Том арпалыс барысында сектантты жеңіп, оған бірнеше рет пышақты тығып өлтіреді. Иден болса әлі тірі екен. Уиллға мені сыртқа аулаға апаршы деп өтініш жасайды. Уилл мен Кира оны жерге қойып осылай онымен қоштасады. Фильм соңында үйді полицейлер қоршауға алады.
Соңғы сенада Уэлл қалайы Дэвид жаққан қызылшамдардың тағы бірнеші үйде жанып тұрғанын көреді. Демек ол үйлерде де бүгін адамдарды құрбандыққа шалатын болады. Егер осындай видеоларды жиі көргіңіз келсе, каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыз. Қоңырау шалып қосып қойыңыз. Сіздермен бірге болған кино айтушы.